электростатикалық әсерлесу. 4-ші дәріс. Жоспары. Электр өрісінің кернеулігі мен потенциалдар арасындағы байланыс. Вакуумдегі электр өрісі үшін Астроградский-Гаусс теоремасы. Вакуумдегі электр өрісі үшін Астроградский-Гаусс теоремасы. Электр өрісінің кернеулік векторы электр өрісінің күштік сипаттамасы болып табылады. Яғни, электр өрісіне орналасқан бірлік оң зарядқа әсер ететін күшті анықтайды. Барлық нүктесіндегі кернеулік векторының бағыты мен шамасы бірдей болатын электр өрісін бір текті электр өрісі деп атайды. Электр өрісіне енгізілген зарядтарға өріс тарапынан әсер ететін күш былай анықтаймыз. F тең болады QE. Бұндағы Q деп отқамыз заряд, E деп отқамыз өріс кернеулігі деп аталады. Электр өрісінде орналасқан нүктелік зарядтардың потенциалдық энергиясының осы зарядтың шамасына қатынасын электр өрісінің потенциалы деп атайды. Потенциал фи әрпімен белгіленеді. Фи тең болады Wп бөлінген Q. Екі нүктелік зарядтардың өзара әсерлесу потенциалдық энергиясы болып табылады. Потенциалдық энергия Wп тең болады Q штрих бөлінген 4π эпсилон r. Бұндағы Q штрих деп отқанымыз зарядтар, екі нүктелік зарядтың шамасы. R деп отқанымыз осы зарядтардың ара қашықтығы. 4 саны π 3.14-ке тең эпсилон r электр тұрақтысы болып табылады. Потенциал электр өрісінің энергетикалық сипаттамасы болып табылады. Яғни, электр өрісінде орналасқан зарядтардың потенциалдық энергиясын анықтайды. Потенциал скаляр шама болып табылады. Өлшем бірлігі вольтқа тең. Потенциалды күш пен потенциалдық энергия арасындағы келесі байланыста болады. F күші тең болады минус градиент Wп. Күш пен потенциалдық энергия электр өрісін сипаттайтын шамалармен келесі түрде байланыста болады. F тең QE. Бұндағы Q деп отқанымыз заряд, E кернеулік электр өрісінің кернеулігі. Және Wp, яғни потенциалдық энергия тең болады Q фи. Q деп отқанымыз зарядтың шамасы, фи сол зарядтың өрісінің потенциалы болып табылады. Осыдан QE орнына қоятын болсақ, минус градиент D градиент Q фи. Осыдан зарядтарды қысқартып жіберетін болсақ, онда E тең болады минус градиент фи, яғни электр өрісі градиент фидің теріс шамасына тең болады екен.
электр өрісінің кернеулігі теріс тамғамен алынған потенциалдардың градиентіне тең болады. Жалпы былай жазуға болады. Градиент V тең болады dV dx E векторы қосылған dV dy G векторы қосылған dV dz K векторы. Мұндағы E, G, K бірлік векторлар болып есептеледі. Және осыны ескеріп, скаляр түрде бұлай жазып олады. E, X деп отырамыз. Минус dV, dx. Ал E, Y деп белгілейтін болсақ, ол минус dV, dy. E, Z ол минус dV, dz. Немесе жалпы E деп отырамыз. Минус dV, dz. L деп жазуға болады. Потенциалдары бірдей нүктелердің жиынтығын эквипотенциал бет деп атайды. Вакуумдегі электр өрісі үшін Остроградский Гаусс теоремасы. Тұйық бет арқылы өтетін кернеулік векторының ағыны деп осы бетті тесіп өтетін электр өрісінің кернеулік векторы осы беттің ауданына скаляр шамасына көбейтсе тең жаман айтамыз. Электр өрісі біртекті болған жағдайда электр өрісі кернеулік векторының ағынын келесі формуламен анықталады. Яғни ағынды фи әріпімен белгілейтін болсақ, фи е, яғни кернеулік векторының ағыны тең болады е көбейтілген с. Е деп отырғанымыз кернеулік векторы, с бізге берілген аудан. Немесе векторса жазатын болсақ, ES косинус альфа. Мұндағы S вектор деп отырғанымыз, ол S N-ге тең. S тұйық беттің ауданы. Ал N деп отырғанымыз, осы ауданға тұрғызылған нормаль вектор. Кез келген өрістер үшін келесі формула қолданылады. D фи е, е дс косинус альфа. Мұндағы D фи е элементар дс ауданы арқылы өтетін кернеулік векторының ағыны. Кез келген S аудан арқылы өтетін кернеулік векторының ағыны фи ені табу үшін мына формуламен анықтауға болады. Фи е тең болады интеграл S е ds косинус альфа. Нүктелік зарядтың электр өрісінің кернеулік векторының ағынын табайық. Радиусы R-ге тең тұйық сфералық беттің центрінде заряд Q-ға тең нүктелік заряд орналассын. Оны сіздер суреттен көріп отырсыздар.
Осындағы электр өрісінің ағынын фи S интеграл бойынша, яғни беттік бет бойынша алынған интегралын E ds арқылы анықтаймыз. Нүктелік зарядтың кенеулік векторының формуласын ескеріп, яғни E тең болады Q 4 пи эпсилон R квадратты ескеретін болсақ, әкеліп орнына қойсақ, онда фи тең болады. Тұрақты шамалардың бәрін интеграл таңбасының алдына шығаруға болады. Q 4 пи эпсилон 0 R квадрат 0-ден төрт пи квадрат төрт пи эр квадратқа дейінгі ds ауданның шамасындағы интегралы. Яғни осы интегралдан шығатыны куб 4 пи эпсилон r квадрат көбейтілген 4 пи r квадрат. Ұқсас шамалады қысқартамыз. Сол кезде қалатыны куб бөлінген эпсилон 0. Вакуумдегі электр өрісі үшін Гаусс-Астрогацкий теоремасы. Тұйық бет арқылы өтетін кернеулік векторының ағыны осы бет қамтитын зарядтың шамасына тура пропорционал болады. Ол фи-е тең болады S бойынша интеграл E ds Q бөлінген эпсилон 0. Эпсилон 0 деп отырамыз, электр тұрақтысы болып есептеледі. N зарядтан тұратын электр жүйенің электр өрісінің кенеулік векторының ағынын табайық.